Еліміздің батысындағы 4 өңірді дамыту үшін 15 триллион теңге қаржы бөлінбек, соның 8 триллион 900 миллиарды мұнайлы өлкеге тиесілі. Нәтижесінде 185 жоба жүзеге асырылады. Бұған қоса 40 мыңнан астам жаңа жұмыс орны ашылмақ. Үкімет басшысы Әлихан Смайылов өз сөзінде батыс өңірлерінің әл-ауқатын көтеру мақсатында қосымша қаржылар бөлетінін айтып, министрлікке аталған шараларды уақытылы қамтамасыз етуді тапсырған болатын. Батыс өңірлердің ерекшеліктері мен олардың ел экономикасының дамуына қосып отырған үлесін ескеретін болсақ, аталған облыстарда әлеуметтік-экономикалық жағынан әрі қарай дамыту және тұрғындардың әл-ауқатын жақсарту өте өзекті мәселе болып табылады. Құжаттарды мақұлдаймыз. Ұлттық экономикалық министрлікке, әкімдіктерге, мүдделі мемлекеттік органдар мен ұйымдарға кешенді жоспардың іс-шараларын уақытылы және сапалы іске асыруды қамтамасыз етуді тапсырамын. Осыдан соң Атырау облысының әкімі Махамбет Досмұхамбетов былтыр мемлекет басшысының тапсырмасымен және үкіметтің қолдауымен дайындалып, қабылданған өңірдің ең маңызды түйінді мәселелерін шешуге және аймақтың одан әрі қарқынды дамытуға бағытталған облыстың кешенді даму жоспарының жаңартылғанын жеткізді. Атырау облысының әлеуметтік-экономикалық дамуының 2025 жылға дейін арналған кешенді даму жоспары шеңберінде 185 іс-шара қамтылып отыр. Ол 15 бағытта жүзеге асырылады. Атап айтқанда, экономикалық даму бағыты бойынша өнеркәсіп, ауыл және балық шаруашылығы, туризм, кәсіпкерлікті дамыту салаларында іске асырылуда. Жалпы құны 728,8 миллиард теңгені құрайтын 66 іс-шара тұрғын үй, су, газ, электрмен жабдықтау және транспорттық инфраструктура мен экология мәселелерін шешуге бағытталған. Оған қоса әлеуметтік сала жұмыспен қамту және азаматтық қорғауды қамтамасыз ету бойынша 41 іс-шара жоспарға енгізілген. Бұл жоспардың аясында балық шаруашылығы саласында да бірқатар өзгерістер болады. Ағымдағы жыл 25 қаңтар күні Қазақстан Республикасы үкіметінің отырысында Атырау облысының экономик даму даму бағдарламасы бекітілді. Бағдарлама шеңберінде балық шаруашылық саласында 9 жоба енгізілген. Мысалы атап айтсақ, 7 тоғанда балық өсіру, 1 тор қоршамада және 1 балық өңдеу цехын іске қосу қарастырылған. Ағымдағы жылы 3 жоба іске берілет деп жоспарланып отыр. Оны атап айтсақ, 1 тоған балық шаруашылығы және 1 өңдеу цехы және 1 тұйық тоған жүйеде балық өсіру жобасы іске қосылады деп жоспарлап отыр. Енді қазіргі өздеріңізге мәлім, Атырау облысында тек қана 1 Каспиан Ройл Фиш деген мекеме жұмыс жасап тұр, балық өсіретін. Оның жылдық қуаты 10 тонна бекіре балығын өсіру. Осы жобалар жүзеге асқан жағдайда облыстағы балық өсіру көлемі 10 тоннадан 7000 тоннаға дейін артады. Сондай-ақ 300-ге жуық жаңа жұмыс орны ашылмақ. Бөлінген қаржы балық шаруашылығына әсіресе субсидия бөлу мақсатында жұмсалады. Балық өсіруге Қазақстан Республикасының экология, геология, табиғат ресурстары министрлігімен жаңадан субсидия түрлері енгізілді. Бұрын соған айтылып жүрді, осы дейтін жоспарланып жатыр. Биылғы жылы ол бұйрықпен күшіне еніп, ағымдағы жылы жергілікті бюджеттен сол субсидиялауға қаражаттар бөлінді. Енді мысалы атап айтсақ, бірінші балық сигалеткілер дейміз, балық шабақтарын сатып алуға, субсидиялауға кеткен шығындарын өтеуі бойынша, және де аналық тамырлар сатып алуға, оны күтіп ұстауға кеткен шығындарды өтеуі бойынша, сосын жаңағыдай ветеринарлық препаратпен жаңа биологиялық немездемелерді жасатуға кеткен шығындардың 50% субсидиялы жобаларды жүзеге асыруға қазіргі таңда жұмыстанып жатыр Атырау облысы әкімдігі болып, және де осы жобаларды іске асыру бойынша жобалардың бәрі жеке инвестиция арқылы іске асырылады. Яғни осы жобаларды іске асыру барысында 10 миллиардқа жуық жеке инвестиция қаржы тартылатын болады. Облыста атқарылатын жұмыстар мұнымен тоқтамайды. Мәселен, Атырау қаласындағы сарқынды суларды тазартумен қамтуды 90%-ға, жақсы және қанағаттанарлық жағдайдағы жолдардың үлесін 95%-ға дейін арттыру көзделіп отыр. Ахан Иғлам, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.